Hey yo, what's up, бәріңе сәлем, сендермен бірге мен, Нұрген. В общем, бүгінгі видео бізде өте-өте қызықты видео болады. Видеоның атында көріп отқандай, бүгінгі видео бізде тағы да ютуберлер жайлы болады. Видеоның атында көргендей, бүгін бізде ютуберлерді кәрі кезінде таба аласың ба деген видео. Короче, мен интернет ақтарып, бір видео таба алдым. Яғни ол жерде ютуберлерді бір программамен кәрі қылдырып тастаған, соны тауып көресің ба деген. Мен оны көрген жоқпын әлі. Дәл қазір мен сіздермен бірге сол видеоны көретін боламын. Лайктарыңызды басып, подписаться етуді ұмытпаймыз. Мен сіздер үшін тырыс комментарияға қанша ютуберді тапқандарымызды жазып кетеміз. Мен олардың бәрін оқимын. Так что видео қызықты болады. Ешқандай перемотка жасап, өткізіп, видеодан шығып кетпейміз. Соңына дейін көреміз. Так, ең бірінші ютубер кетті. Так, бұл жерде ол көріп тұрғанда, біріншіден, ол Free Fire екені көрініп тұр. Және де бұл, әрине, Кигачбек. Иә, походу, точно. А, иә, Кигачбек екен. Чё? Не, Қазақстанда осы семіз ютубер бар ма, әлде өйстіп істеп қойған ба? Без понятия, фиг его знает. Даник Реал, блин. Блин, мұны кім таниды, айтыңдаршы. Тоже танымаймын, достар, но вообще ютубер емес сияқты. Нұрлан Қаламов, конечно, блин. О, вот мынаны танимын. Бұл бізде бұл бұтонды кеше Инстаграмнан көргем. Бұл бізде Нұр Channel, иә. Конечно, Нұр Channel. Ох ты, бұны сразу таныңыздар деп ойлаймын, өйткені бұл бізде кеп өмір кепкада түсіретін ютубер, ол бізде Кюбро, иә. Дұрыс. Блин, я гений, ё. Оппана, бұл бізде, яғни, таулар, значит, бұл Алматы и бұл бізде Ерса, иә. Точно Ерса ма? А, иә, конечно, Ерса. Блин. Даник Реал емес па? А бірақ ол болды ғой. Фиг знает, кім екен. Ай, блин, Алик Z, ё-моё. Так, так, гол беріп тұрған Бекзат. Иә, Бекзат, достар, бұл. Көбілеріңіз танымайтын шығарсыздар, бұл әлі. Білмеймін, короче, танитындар болса, бұл, короче, Бекзат. Ай, бый, мынау қайсысы тағы, ё-моё. Кім, қандай ютубер бар өзі? Арман Пірманов, ё-моё. Короче, достар, осындай деген керемет видео болды. Не, видеоның соңғы жағында айтып кететін бір жайт. Мен, достар, 10 000 подписчикке тезірек жеткім келеді. Егер де сен менің арнама тіркелмесе, пожалуйста, қазір асыға түсіп, қызыл подписаться деген кнопканы бассашы. Сенің бір ақ секундың кетеді, ал маған ол өте приятно болады. Так что давай, подписаться ет, лайк бас. Енді видеоның басында айтып кеткендей, мен, достар, барлық комментарийді оқимын. Так что сен қанша ютубер таптың, бәрін таптың ба, соның, в общем, соларды жазып кет, короче. Басқа не айтамын? Видеоны аяқтау керек, иә. Сіздердің пока что сүйікті ютуберлеріңіз емеспін, но сіздермен болған мен, Зен Регин. Бай бай, сау.